6 қараша 2020 жыл. Астана уақытымен 8-ге 2 минут бар. Көк және қызыл маяк жанбаған. Ішінде бір денелер көрсетіп отыр водительге. Не, аваринка жоқ. Түсіп келейін деді. Полиция мырзамыз. Водитель неғы отыр деп бару берге тәреке? Кесін дәуір. Жаңа ішінде водитель отыр ба? Нестет, ат жіберейін деп тұр ма? Салам алейкум. Алейкум салам. Аға лейтенант Ашрафов. Қызметтік куәлік. Қызметтік куәлік деймін. Неге? Ішкі істер министрлігінің заңы бойынша 19 бөлім 5 тармағы бойынша әрбір азамат сұрағанға көрсетуге міндеттісіз. Түтеп барадыр. Сынып бара жатыр ма, ә? Жай кетіп барадыр ғой. Кесте болдайын ба? Енді тоқтату керек едіңіз негізі. Сіз тастасайын ба? Хм? Сіз тастасайын ба деймін. 22, жүзіңіз келіп тұр. Ашыралиев Қалымжан. Есен алуы. Иә? Ішінде водитель отыр ма? Иә. Неге? Футболкамен тұр. Футболкамен? Иә, жорық болды. А, ол далаға шықты ма не сонда? Ау. Сіздердің тоқтап тұру қауіпті болып тұр ғой, білесіз ғой, иә? Неге? Көк және қызыл маяғыңыз жанбаған ғой. Немесе аваринка қосылмаған. Сөйтіпше таразда. Напарник алдында отыр. Енді қосты көк және қызыл маяғы. Ана хаттама толтырды анаған. Біз жол жөнекей Алматы қаласына бара жатырмыз. Шымкент қаласынан шықтық. Полицияның хаттамасын толтырып берді. Брат, а брат, брат, бір минут бола ма? Ана водительді сұрасай? Жоқ, қан. Оу! Камазистер сұрсай, камазистер. Камазистер сұрсай. Камазистер. Камазистер айтып отыр, отыр деген. Артқа ерді ма? Трассызда артқа жүруге бола ма? Трассызда артқа жүруге бола ма? Мынау үлкен трасса Алматинский. Мен өзім түсіп бара жатым қазір. Салам алейкум. Айна ашып жіберсіз. Алейкум салам. Цонда қалай тауып барам? Тараздың цон адресін айтып жіберсеңіздер. Цон қой келді. Кәдімгі халыққа қызмет көрсету орталығы. Сізде уақытта бізде екі цон бар ғой. Қайсы? Үлкен, үлкені. Общий аудандарды қабылдайтын. Қой келді. Куа келді? Қой келді. Қой келді, неше? Жақсы. Артқайдағыға тыйым салып тұрасыздар. Иә, күшті, күшті. Міне, жазып берді хаттамасын. Здравствуйте. Я по милосердию. Гражданским активистам и правозащитникам. Эти сотрудники что-то у вас требовали?
Вы по-русски понимаете? А. Деньги, взятки, что не требуешь? Нет, цель по такому, все. Просто написали, зачем? За знак, под знак не дают. Да вам ваши права разъясняли? Вам ваши права объясняли? Что не объясняли? Ничего не объясняли, да? Нет. Например, административный кодекс из 744-й. На каком языке статья? Составили протокол? На планшете составили. Нет, ну вам давали же? Белой бумажкой. Белой бумажкой давали же? Только что давали, который, как это, фискальный чек, как будто. Можем, да? На русском или на казахском? Наверное, на русском. Уплата по делу административного правонарушения. Вы с вами разговаривали на русском или на казахском? На русском, да? Претензии есть к ним, сотрудникам? Грузовым, говорит, сюда запрещено. Грузовым где? Там он говорит, если знак, грузовым запрещено. А, вот сюда? Нет, сюда, Тарас, мне в Тарас. Тарас грузовиком запрещено, что ли? Куда, дурак? А где Тарас, так стоит? Вы вообще знак видели, запрещающий? Я не видел. Я по навигатору приехал. Вообще с протоколом согласились с правонарушением? А что не согласился? Что толку-то от этого? Что-то изменит. А адвоката не требовали? Переводчика? Типа курит же знак П? Знак П? Они говорили? Где этот знак повесил? Ничего не говорили, там знак горит. Здесь все фура, этот большой трассы, республиканской трассы. Остановили, где вас? Вот здесь вот остановили, я еще не отъехал. Ну, республиканской трассы это, дядя. А, в смысле, здесь стояли на месте? Нет, я ехал. А, ехали, да? А где они вас начали сигналить? Вот здесь прямо остановили. Вот, хорошо, ладно, счастливого пути вам. Счастливого пути вам. Көк және қызыл маяк жанбаған кетіп бара жатыр ана трассада. Міне біз жаңа тыйым салынатын, фураларға кіруге тыйым салынатын белгі бар деді. Соған қатысты біз көлік құралымызбен Шымкент қаласынан Алматы, яғни Таразға қарай бет алған едік. Енді кері қарай қайттық бағанағы тыйым салынатын белгіні көру мақсатында. Алла қаласа, бәрі YouTube-тан шығады. Каналға тіркеліңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер. Міне, мына көшемен жүру керек деп айтады да олар негізі ше. Быт-шыт жолы, бірақ ешбір тыйым жоқ қой міне. Міне, тыйым көріп тұрсыз ба ана жерде? Фураға? Иә, ештеңе жоқ, фураға кіруге болмайды деген. Міне, қай кіру керек деген нәрсе жоқ. Қазір біз жүрісімізді жалғастырдық. Міне, өздеріңіз көріп тұрғанда ешбір белгі жоқ. Ауыр жүк көліктеріне кіруге тыйым салынады. Белгі жоқ. Ешқандай. Олардың жағдайлары түсінікті. Хаттаманы құрама басшылары мойын әлетін сияқты. Мынандай план 10 немесе 20 толтырасын деп план қоятын сияқты. Ол инспекторлерге де оңай емес жұмыстары. Бүкіл осы сақтық шараларға қарап жүреді. Бала шағасын көрмей сол көшеде жүреді. Молодец, оларға да алғысымыз шексіз. Мына жаңа бұрылып кеткен полицияға келдік. Алланың қалауымен кішкене сұрақтарымыз туындады. Инспектор, атыңыз кім еді? Атыңыз кім еді? Ұмытқан. Ғалымжан ба? Иә, иә. Иә, Ғалымжан. Кешіресіз, енді аға боласыз ба, іні боласыз ба? Қол алды. Толтырды дейді. Ол қандай жүк көлік құралдарына тыйым салынады? Знак бар ғой. А, бар ма? Соны көруге келе жатыр. Негізі жүру керек қой, а? А, басқалар неге сол осы жолмен жүр? Бәрі білмей ма сонда? А, мына жақтан кіруге болады. Мына жақтан кіруге болады, белгі жоқ, иә? Мына жақтан. А, машина. Бол, біз соны барып көріп келейік, иә? Ол қай статьямен толтырдыңыз? 601. 601, иә? Бол, түсінікті. Жақсы, қарайық. Жақсы. Жақсы болады. А, мына бетінде, иә? Түсінбейсіз ғой, қысқа мезгілде, иә? Неге сонда? Сонда да алмайды ғой, иә? Мынаны неге түзеді? Енді кішкене бұл
жеңіл машинелердің өзінде жәрдемақы жақсы, иә? Қаржау қоғанда батысып бір келгенше мың кішкене көмектесті биыл түсе болды. Сіздерді жаман суға келді ғой. Сіздікі шығып кеткен екен ғой. Анау не дейді анау? Ана фура. А, сынып тұр ма? Атына қою керек еді мына көлікті. Артына. Бұнымен артында тұрғанбыз. А, мен артында тұрмын. Енді бұны қарап шығару амал жоқ па? Қалеке, давай, брат. Міне мынау кіретін жер, бағанағы айналып келеді. Біз қазір енді разворот алып келеміз. Білмейміз, разворот қай жерде екен. 15-20 шақырым жүріп қойдық. Мына жолға түсу керек дейді фуралар. Мынау шығатын жол, бағанағы айналып кіретін жол. Қазір оның бәрін анықтаймыз. Біз ана жерлерде бір 3-4 км жерде қазір кері қайтып бара жатырмыз. 3-4 км жерде кері айналыс бар, разворот дейміз ғой. Сол разворотқа жетіп алайық, сөйтіп фураның кіруге тыйым салынатын белгісін қараймыз. Егер жоқ болған болатын болса, жаңағы біздің полицейлер заңға сәйкес емес Ресей азаматын алда жіберген болады. Міне біз кері қарай разворот алдық. Тараз направление, бағыт Тараз. Нұрлы кенттен келіп разворот алады екенбіз, бір 20-25 км жүріп тастадық шақырым. Енді бағанағы көтерілістегі күйік дейді ғой, күйік беріп ал. Сол көтерілісте тыйым салынатын, жүк көліктеріне тыйым салынатын белгі бар екен. Соны анықтаймыз қазір. Да, біз мұны көтеріліп келе жатырмыз күйік дереп алға, күйік асуына. Жылдамдығымыз 90-мен келе жатырмыз шамасы. 100-ге дейін. Қазір Алла қаласа көреміз. Мына жолға түсу керек қой міне. Мына ішкінің ар жағынан өту керек. Бірде бір фура жоқ. Олар. Ана жерде бір разворот бар, сол развороттан разворот алып келу керек, кері қарай бұрылу керек. Қазір сондай белгі көрсек, тоқтап, анықтап түсіреміз. Белгі көрмесек, жүрісімізді жалғастырып кете береміз. Бірде бір белгі жоқ. Жүк көлік құралдарына. А? Әтпесі өшізіне тұрды. Иә, жүк көлік құралдарына кіретін бірде бір белгі жоқ. Міне. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Ағасы сары знакпен асылма тұрғандай. Құсас бір знак бар екен. 8 тоннадан асатын көлік құралдарына кіруге тыйым салынады дейді. Дұрыс па, әреке? 8 тоннадан асатын көлік құралдарына кіруге тыйым салынады. Ана жерден разворот алады екен. Мына полициялар өтті, бізді қарап жүр бұлар. Көк және қызыл маягын жақпаған. Біз жүрісімізді жалғастырдық. Демек, біздің сенімді полицейлеріміз алдамапты, заңға сәйкес қызметтерін атқарыпты, өте орынды деп есептейміз. Қазір бағамыз солай. Мына жерде разворот бар, кері айналыс бар. Мына 150 метрден кері айналыс. Кері айналып, ана жерден кіріп, фуралар солай жүру керек екен. Міне мына жерде де тұр, тыйым салынады, бірақ қандай белгі, яғни қай тоннада қай жүк салмағы жазылмаған. Жақсы, сау болыңыздар.